Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге болған Бақболат. Және де бүгін біз Geometry Dash ойнайтын боламыз. Бірақ, достар, біз Geometry Dash'дың басқа түрін ойнайтын боламыз. Оның аты Geometry Dash Sub-Zero деп айтады. Білмеймін, не үшін екенін. Енді осыны ойнап көрейік, достар. Бірінші осыны жеңіп көрейік, достар. Мен бұны жеңгем, бірақ сіздерге жеңіп қайтадан көрсетемін, достар. Достар, міне, осы. Достар, міне, осылайынан ұтады. Бұл жерде музыкасы да басқаша. Бұл картаны мен жеңгем. Карта бойынша өте оңай. Бірақ мен бұны қиын деп санадым, себебі бұл мен үшін өте қиын. Қазір мен, достар, сөйлемей тұрамын, сіздер музыкасын тыңдап көріңіздер. Міне, достар, музыкасы осындай ұрып тұрады. Осылай музыка болып, самолетқа келдік. Бұл жерде карта өте ұзақ, әрі мен бұл картаны жеңгем. Карта өте қиын, әрі оңай, кейбіреулерге оңай болады, бірақ мен үшін қиын бұл, достар. Міне, бір сүйек шығады да, бүйтіп артынан жейді, короче, достар. Кім Geometry Dash'дан осындай Sub-Zero дейтін ба, сондай кім ойнайды, комментарий жазып кетіңіздер. Мен бағалап кетемін. Міне, осы жерге кіреміз. Достар, осылай, короче. Осылай енді жеңеді. Осылай сүйектерден баспай жеңу керексің, әйтпесе ұтылып қаласың. Міне, достар. Самолетқа келдік. Енді, достар, алдымыздан шығады ол. Ба, көрдіңіздер ме, достар, лазер атады ғой. Лазер ана жерде тыйымды ұмытып кеттік. О, міне, достар, жеңді яғни. Достар, бұл өте оңай мен үшін. Бір попыткамен жеңе саламын. Қазір шығамыз, енді екіншісін ойнап көрдік, достар. Екіншісі сәл қиындау, достар. Музыкасы да басқаша болады. Міне. Достар, бұл ойын мен де ойнаймын. Кім ойнайды, комментарий жазып кетіңіздер. Мен солармен де ойнауым мүмкін. Достар, мен қазір сөйлемей тұрамын, музыкасын, өлең тыңдап көріңіздер. Біртүрлі сөйлейді, бірақ маған ұнайды. Бұл картаны жасау да қиын болады. О, достар, ұтылып қалдық. Ей, йо, достар, ұтылып қалдық енді. Достар, енді үшіншісін көрсетейін. Үшіншісі де оңай, қиын емес, бірақ бұл қиын негізінде. Музыкасы да біртүрлі сәл, бірақ маған ұнайды. Қазір мен сөйлемей тұрамын, достар, сіздер тыңдап көріңіздер музыкасын. Достар, біртүрлі, иә, музыкасы, бірақ негізінде жаман емес. Телепорт жасайтын бар. Бұны қалай жасағанын білмеймін, достар, бірақ маған ұнайды. Бұл ойынды тартып алуларыңызға болады. Бірақ Play Market'тен тартасыздар, бірақ бұл жерде үш ақ карта бар. Бұл жерде скиндер беруге болады, міне. Менде аз скин арасында, қалғандарында жоқ, достар. Осы карталарды жеңу өте қиын. Қазір мынаны жеңіп көрейік енді. Бұны жеңу өте қиын. Негізінде, бірақ, достар, келуге болады. Бұны мен баяғыда да ойнағам, бірақ мен ол кезде мүлдем жеңбеуші едім, достар. Қазір енді кішкене опытымыз бар, ұтуға болады. Ал егер де сіздер видео ұнап қарап жатсаңыздар, онда лайк басып, тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Ал мен видеомды жалғастыра берейін. Енді осылайынан ұтамыз. О, достар, мына бас ойында, достар. Так, енді осылай. Кім Geometry Dash'ның неше түрін ойнайды, соны жазып кетіңіздер. Мен екі түрін ойнаймын. Біріншісі сары, екіншісі осы, достар. Бірақ мен көп ойнамаймын. Анда-санда видео түсірген кезде ғана ойнаймын, достар. Төрт бұрыш секіреді. Осылай төрт бұрыштан секіре береді. Бірақ секіре берген ұнайды маған музыкасын тыңдауға. Бірақ бір түрлі жеңілдіктен бір екіншісіне. О, міне достар. Міне достар, ұттық. Ұттық дегенде енді достар. О, ё-моё. Мына жерден самолетті өту қиын екен. Мынаны ұтып көрейікші енді қайтадан. Бұл карта өте қиын. Музыкасы да өзіне жарасады. Бұл картаны өту автордың өз қалай жасағанын білмеймін, бірақ маған бұл картаны жасаған адам ұнайды. Картасы өте күшті сияқты. Ал мен бұл картаны қалай жеңетінін білмеймін, бірақ тырысып көремін, достар. Мен кішкене уже ойнағаныма бір 2 айдай болып қалды осы ойынды ойнағаныма. Сондықтан кішкене опытымыз бар, достар. Егер де сіздер Майнкрафтты түсіруді қаласаңыздар, лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Мен қанша есе лайк бассаңыздар, мен сонша есе Майнкрафттан видео түсіремін, достар. Комментарий жазып кетіңіздер, тағы қандай ойын ойнайын. Бірақ компьютердегі емес, андай мысалы көп қой, достар. Сәлем көрші, тағы басқа. Комментарийға өздеріңіз жазып кетіңіздер, мен ойнаймын оны. Обязательно, достар, мен оны ойнаймын. Егер тартылып ашылса, ашылмаса, сіздерге өзім айтамын, достар. Біз енді осы музыканы қазір тыңдап ұта берейік. Да, мен сөйлемей тұрамын. Сіздер тыңдап көріңіздер. Дауыс шықпаса, достар, егер ренжімеңіздер, а мен кеттім. Достар, ұтылып қалдық. Өздеріңіз тыңдап көргендей, музыкасы жақсы деп ойлаймын. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Енді тағы бір рет ойнайық. Жаңағы жерден өліп қалдым, ол жерден өту негізінде оңай. Просто басылып кетті, достар. Енді қазір ұтуға тырысамыз. Достар, егер де Майнкрафттан түрлі постройка сал деп айтқыларыңыз келсе, онда маған айтыңыздар. Мен салам. Достар, өте қиын, достар. Достар, енді осы видео кімге ұнады, лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Маған ұнады бұл ойын. Ал сіздерге ұнаса, лайк басып тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Ал сіздермен бірге болған мен Гайым Казак. Сау болыңыздар.